Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы үш өлшемді объектілерді редакторлеудің жалпы құралдары. Жоспары. Көлемді, бірінші көлемді пішіндерді жобалау, екінші үш өлшемді үлгілерді редакциялау. Көлемді пішіндерді жобалау оларды тұрғызудан басталады. Көлемді пішіндерді тұрғызу кезінде жәшік, цилиндр, тор, клин, конус қарапайымдылары қолданылады. Сондай-ақ арнайы тұрғызу әдістері қолданылады. Автокадта базалық үшті формаларды, параллелепипедтерді, конустарды, цилиндрлерді, шарларды, сыналарды, пирамидаларды және торларды оңай жасақтау мүмкіндігі қарастырылған. Бұл формаларды пайдаланып, оларды біріктіру, алып тастау және қиыстыру жолымен күрделі кеңістік денелерін тұрғызуға болады. Көлемді пішіндерді жобалау оларды тұрғызудан басталады. Көлемді пішіндерді тұрғызу кезінде жәшік, цилиндр, тор, клин, конус қарапайымдылары және арнайы тұрғызу әдістері қолданылады. Олар айналу денесі, сығылған дене, денелерді біріктіру, денелерді азайту, денелерді кесіп өту әдістері. Алдымен биіктігі бар жалпақ пішіндер құрылады, содан кейін көру нүктесі орнатылады. Пішін көлемді түрге келеді. Осыдан кейін көрінбейтін сызықтарды сығып нысанаға оң беруге болады. Екі өлшемді кеңістіктегі редакциялау бұйрықтары үш өлшемді кеңістікте қолданылады. Сонымен қатар үш өлшемді кеңістіктің өзіне тән бұйрықтары бар. Параллелепипедті құру, сурет салу қосымшасынан жәшік бұйрығын қолдану арқылы жасалады. Бұйрықтың кілттері жәшіктің орталық нүктесі көрсетіледі. Куб жасалады, X ұзындығы, Y ені, Z биіктігі берілген жәшік жасалады. Екі өлшемді кеңістіктегі өңдеу бұйрықтары үш өлшемді кеңістікте қолданылады. Көлемнің қиыспайтын бөліктері сурет салу бұйрығымен қосымшасынан алынады. Үш өлшемді модельдерді өңдеу келесі бұйрықтармен орындалады. Өз өсімен бұрылу. Жазықтыққа қатысты айналық шағылыс көрінісі үш өлшемді нысандарды қию және ұзарту. Қырлардағы фасканы алу, қырлардың ұштасуы, қиманы құру, қиықтарды алу. Бекіту сұрақтары. Бірінші, көлемді пішін дегеніміз не? Екінші, үшті үлгілерін қалай құрамыз? Үшінші, үшті үлгілерін қалай экранда көрсетеміз және қараймыз? Төртінші, үшті үлгілерінің қандай координаттар тәсілі бар? Сұрақтарға жауап берулеріңіз сұралады. Тыңдағандарыңызға рахмет.